Ал Мексиканың Игуала қаласындағы білім реформасына қарсы ереуілдеткен студенттердің ұрланғанына тура бір ай өтті. Бірақ ізім ғайым жоғалған 43 адамның тағдыры әлі күнге дейін белгісіз. Тақырыпты Ернат Қашқынов тарқатады. 43 студент ұрланған Герро штатының мері отставкаға кетті. Жұртты дүрліктірген оқиған оның әріптесі Игуала қаласының басшысы жасады деген күдік бар. Қазір ол әйелімен және полиция бастығымен бірге қашып жүр. Студенттерді іздеу барысында қала маңынан адамдардың жаппай жерленген қорымы табылды. Бірақ ДНК сараптамасы бұл мәйіттер жоғалған жастардікі еместігін көрсетті. Бәріміз де студенттердің үйге аман есен оралғанын қалаймыз. Тура бір ай өтті. Біз биліктен тыңғылықты тергеу жүргізуді және адамдарды ұрлаған қаныпезерлерді табуды талап етеміз. Үкімет өз азаматтарының қауіпсіздігі үшін кепілдік беруі тиіс. Студенттердің үсті-үсті жоғалып кетіп, ел президенті Энрике Пеня Ньетоның да шақшабасын шарада айтылды. Ол 2012 жылы мемлекет басшысы болып сайланған тұста есірткі саудасына қатысты қылмыс әлемінің зорлық-зомбылығын пышақкесті тыям деп уәде берген болатын. 2007 жылдан бері қанды қақтығыстар мен шабуылдардан 100 мыңға жуық адам көз жұмды. Енді мексикалықтардың көбісі қазір көшбасшының сөзінде тұратынына күмәнмен қарай бастады. Біз азаматтарға көп көңіл бөле алатын үкіметті қалаймыз. Кері жағдайда мерзімінен бұрын президент сайлауын өткізуді талап етеміз. Халық қан төгістен әбден қажып бітті. Студенттердің білім беру саласындағы реформаға қарсы наразылық шарасы 26 қыркүйекте өткен болатын. Полиция ереуішілерге оқ жаудырып 6 адам қаза тапты, тағы 25-і жарақат алды. Тергеу барысында осы жазалау әрекетіне Герро Унидос дейтін атышулы қылмыстық топтың қатысы бар анықталды. Бұл баскесерлер мен жергілікті әкімшілік басшылық оның ішінде қала мэрі де жақын қарым қатынаста болған екен. Бұл деректе елдің ашу ызасын туғызғаны анық. Ернат Қашқынов, Нұржан Ықыласов.